Қара еңбектің қара нарлары осындай атаумен Махамбет ауданында ауыл шаруашылығы тамақ және қайта өңдеу өнеркәсібі қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне арналған салтанатты шара өтті. Кешке сала ардагерлері мен шаруагерлер қатысты. Егін шаруашылығымен айналысып келе жатқанына 10 жылға жуықтаған Магомед Магометов биыл қараша айының соңына дейін өнім алды. Есесіне аудан, облыс халқын жергілікті көкөніспен қамтып отыр. Атаулы мерекеде оның еңбегі еленіп, үздік егінші аталымымен марапатталды. Биыл біздің шаруашылық Сарайшық ауылдық округіне қарасты аумақта 150 гектар жерге егін екті. Міне бүгін сол егістіктен соңғы өнімді жинап қалаға жөнелттік. Биыл ауа райының қолайсыздығы көбелектердің шабуылы болғанына қарамастан аудан бойынша мол өнім алдық. Жиын терім науқаны сәтті аяқтауға аудан әкімі ауыл шаруашылығы бөлімі ықпалдасып арнайы көлікпен қосымша адам күшін жіберді. Бұл біз үшін үлкен қолдау. Ауыл шаруашылығы саласында адал тер төгіп, өңірдің дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген бірқатар шаруагер облыс әкімінің аудандық мәслихаттың алғыс хатымен марапатталды. Сонымен қатар өз қызметтеріне адалдық танытып, нәтижелі еңбек еткен еңбеккерлерге үздік мал дәрігері, үздік шопан, үздік су шаруашылығының маманы, үздік сауыншы номинацияларымен дипломдар табысталды. Аудан әкімі Қайрат Нұрлыбаев қара жұмыстың еңбеккерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтады. Біз әрқашанда кім мал шаруашылығымен айналысам дейді, соны қолдауға, мынау әртүрлі несиелік көздерменен қаржыландырып, мүмкіндігінше көмектесуге, осы облыстағы тиісті мынау несиелендіретін және мемлекеттікке мемлекет тарапынан қолдау көрсететін мекемелермен тығыз жасап келеміз, әлі де сіздерді қолдауға дайынбыз. Ауданның шаруагерлері немесе мынау жаңадан бастайтын отырған кәсіпкерлері осы мүмкіндікті тың өзі қолданады деп ойлаймын. Мереке құтты болсын, әрқашанда еліміз тыныш болсын, тек өніміз көбейе берсін. Махамбет ауданында 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестік пен 214 шаруа қожалығы бар. Ақжайық ауылында орналасқан облыстағы ең үлкен жылыжай кешені де жыл соңында өнім беруден жоғарғы көрсеткіш көрсетеді деп күтілуде. Осыған қоса 2023 жылы 5 гектар жылыжай кешені де іске қосылмақ. Айта кетейік, биыл аудан бойынша 4513 гектар егіндік алқаптан 78423 тонна өнім алынып, жоспар толықтай орындалды. Нұрайым Махонова, Қазбек Айтқалиев, Махамбет ауданынан.